Армысыздар, эфирде Жасыл экономика бағдарламасы, студияда Мөлдір Доспаева. Астана экономикалық форумы бір алаңда саясаткерлер мен экономистерді, бизнес пен көптеген өзге салалар өкілдерін жинайтын шараға айналғаны қашан. Бір сөзбен айтқанда, әлемдегі экономикалық, әлеуметтік, тіптен экологиялық мәселелерді бірігіп қарастыруға дайын жақтастардың дәстүрлі кездесуі. Бірнеше жылдан бері жасыл экономикада осы форумдағы сессияларда талқыланатын негізгі тақырыпқа айналған. Үшінші Астана экономикалық форумында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жасыл көпір бастамасын ұсынған болатын. Және міне 7-ші форумда бұл идеяның нақты жүзеге асырыла бастағаны жөніндегі жаңалықтар айтылды. Біріккен ұлттар ұйымының 66-шы бас ассамблеясында қолдау тапқан жасыл көпір серіктестік бағдарламасы бүгінде белсенді түрде енгізіле бастады. Жобаның хартиясына 10 ел қол қойып, тағы 4 мемлекет қосылмақ ниетте. Бұл еліміздің экономикасының жасылдандырылуына ықпал етуі тиіс. Бастама бірнеше жыл бұрын көтерілгенмен, алғашқы қадамдарын енді жасай бастады. Сарапшылардың айтуынша, бағдарлама инновациялық экономиканың жаңа трендінің дамуына серпін береді. Зеленый мост будет содействовать. Жасыл көпір экологиялық таза технологиялардың пайда болуы мен трансферттелуінің аймақтық үйлестірушісі болады. Бір сөзбен халықаралық қатысушы. Үшіншіден ол қаржы. Негізгі секторларда болашағы бар. Табысты дейтін инновациялық, инвестициялық шешімдер. Бұлар жасыл экономиканың орнықты дамуына әсер ететін негізгі фактор. Инвестиционное решение. Латвия жасыл көпір бағдарламасының хартиясына ең алғашқылардың бірі болып қол қойған ел. Олар жасыл экономикаға көшуін 20 жыл бұрын бастаған. Алайда Латвияда жаңа экологиялық саясатты жүргізе бастағанда біздегілерге ұқсас проблемаларға кезіккен. Олардың алғашқы енгізген принциптерінің бірі ластасаң төле. Демек, табиғаттан аларың қанша болса, қайтарымы да сәйкесінше болу керек. Бүгінде Латвия жасыл экономика индексі бойынша әлемде 2-ші орында. Человек, который наливает на бензоколонке бензин, он за него платит. Адамның табиғаттан алары көп. Тіптен дүкеннен бір тауарды алып, полиэтилен пакетке салса, оларды қайта өңделіп, табиғатты ластау үшін ақша төлеу керек. Барлығымыз бір әлемде тұрамыз. Сондықтан шекаралық шектеусіз бір мүддені қорғауымыз тиіспіз. Мен Қазақстанның бұл бастамасын қолдаймын. Себебі сіздер елдеріңіздің ғана емес, Еуразия тарапынан барлығын алдын ала ойластырып шара қабылдаудасыз. Одной страны, но и в рамках и всего Евразийского континента. Форумда серіктестік бағдарламасының механизмдері ғана емес, жасыл экономикадағы бизнес саласы да сөз етілді. Ақшасы бар кәсіпкерлер осы секторға келуі тиіс. Нәтижесінде тапқан табысы өз қалтасына ғана емес, айналадағы адамдар мен қоршаған ортаға да пайдасын тигізеді. Талқы әлемдегі жаһандық жылыну проблемаларына қатысты шараларды қабылдауға байланысты да болды. Климаттың ғаламдық өзгеру саласында жағымсыз үрдістердің өсуі, жасыл принциптерді ескере отырып, ғаламдық және ұлттық деңгейде де жасыл экономика стратегиясын қолдаудың жүйелі шараларды жеңілдету мен оны әзірлеу бойынша шұғыл тиімді шараларды қабылдау қажеттігін негіздейді. 7-ші Астана экономикалық форумы Smart Green Business Forum панельді сессиясының ұсынымдарынан. Дүниежүзілік климаттың өзгеруінде адамдардың табиғатты бұғауды емес, өзінің осал тұстарын жетілдіргені маңызды. Бұл Нобель әлемдік сыйлығының лауреаты Святослав Тимошовтың пікірі. Одно из направлений, которое позволяет нам... Жаһандық жылынудың салдарын жеңіл қабылдау үшін тек бейімделу шаралар көмектесуі мүмкін. Кейбір салаларды дұрыс зерттеу арқылы техникалық, әлеуметтік, инженерлік шешімдерді ойластыруға болады. Олар осы жаңа өзгертулерге байланысты біздің өмір сүру ерекшеліктерімізді, өндірістік әрекеттерімізді бағамдайтын болады. По продолжительности. Жаһанда температураның көтерілуі экономикалық өсімнің баяулауына әкеп соқтыруы мүмкін. Әлемдегі климаттың өзгеру жөніндегі үкіметаралық топ сарапшыларының болжамы көңіл көншітерлік емес. Ауа райының құбылмалылығы әсер ететін экономикалық сектордың жалпы ішкі өнім үлесі 33%. Сондықтан да климаттың өзгеруі ірі макроэкономикалық проблемаларға әкелуі мүмкін. Ұлттық экономиканың жасыл инновациялық дамуына көмектесу мақсатында климаттың өзгеруінің әлеуметтік экономикалық тұрақтылыққа ықпал ету салдарын зерделеу, әлемдік тиімді тәжірибені ескере отырып, ұлттық статистика жүйесіне жасыл шоттарды әзірлеу мен енгізуге бағытталған бірлескен ғылыми зерттеулер жүргізуге мемлекеттік қолдау көрсетуі қажет. 7-ші Астана экономикалық форум Smart Green Business Forum панельді сессиясының ұсынымдарынан.
Әлемде 1 миллиардқа жуық адам жоқшылықтың кебін киіп келеді. Ал климаттың өзгеру салдары олардың жағдайын одан сайын нашарлатуы мүмкін. Температураның ауытқуы су ресурстарының тапшылығына, топырақтың құнарсыздануына әкеп соғады. Мұнымен қалай күрес жүргізуге болады? Сарапшылар жаһандық шараларда қазірден бастап қолға алу керек екендігін ескертеді, әсіресе ауыл шаруашылығы секторында. Әлемдегі климаттық өзгерістердің азық-түлік қауіпсіздігіне әсер ету мәселесі де өткен Астана экономикалық форумында сөз болды. Барлық шығарындылардың 14% ауыл шаруашылық саласының үлесінде. Азық-түлік және ауыл шаруашылық қауіпсіздігі ұйымының мәліметі осыған саяды. Бұл транспорт саласының қоршаған ортаға келтіріп отырған шығарындылар көрсеткішімен тең. Ал ағаштардың мақсатсыз жаппай от алуымен ауыл шаруашылық алқаптарының артуы да парниктік газдар үлесін 17%-ға арттырып отыр. Әр тартса өгіз өледі, бер тартса арба сынады деген кейпі осы. Халықтың табиғат алдындағы жауапсыздығы жаһандық жылу мен көмірқышқыл газдар үлесінің артуына әкелуде. Бұл тек Қазақстанның ғана емес, бүкіл әлемнің бас ауыртып отырған мәселесі. Құрғақшылық пен жауын шашынның шамадан тыс көп жаууы, аптап ыстық пен жер асты сулар деңгейінің төмендеуі. Бұл тек бастамасы ғана. Егер бүгіннен бастап қоршаған ортаға қорған болмасақ, бұл экологияға ғана емес, экономикаға да кері әсер ететіні сөзсіз. Экономика Республики Беларусь. Беларусь елінің экономикасы ауа райының қолайсыздығынан шамамен 93 миллион доллардан қағылып отыр. Ал біздің елдің ауыл шаруашылық саласы жылына 46 миллион доллардан айырылады. Беларусияда бұл жалпы шығындардың 42%. 42%. Климаттық өзгерістерге бейімделген ауыл шаруашылығы тұжырымдамасын Біріккен ұлттар ұйымы дайындап та қойды. Оған қоса арнайы зерттеулер жүргізіп, тез арада орындалу тиіс шаралар тізімі де жасалынды. Мамандардың айтуынша, бұл жерде ең маңызды шарт қажетті мәліметтің қолжетімділігі. Здесь очень важна сельскохозяйственная статистика. Бұл жерде ауыл шаруашылығының статистикасы маңызды. Бізге бірігіп бір шешімге келу керек. Әрине әмбебап шешімдер болмайды. Әрбір әдіс белгілі бір жағдайға байланысты. Бір мемлекет климаттық өзгеруге арнайы әдістер қолданса, екіншілерінің жоспары мүлдем басқа болуы мүмкін. Белгілі бір әдіске кешенді түрде қарау керек. Адамзат қолда барды қанағат етіп, соны сақтай білу қажет. У нас есть потенциал, как с этим справиться. Маманның айтуынша, мысалы азық-түлікке қатысты мәселелерді өз күшімізбен шеше аламыз. Мұнда қандай да бір күрделі әдістердің қажеті жоқ. Ауыл шаруашылығын алып қарасақ, фермерлік мал шаруашылығын жүргізуде оңтайлы жолдар табуға болады дейді ол. Сарапшының тағы бір айтқаны, дамыған елдердегі тамақ қалдықтарының көптігі. Ысырапшылдықтың дендеп бара жатқаны сонша, біз ыдысымызда қалған тамақты ойланбастан төгеміз. Жаманнан жарты аяқ ас қалады деген мәтелде тамақтың қадірін білген заманнан қалса керек. Астана экономикалық форумына жиналған сарапшылар өздерінің ұсыныстарын ортаға салды. Мамандар ауыл шаруашылық өнімдерін әртараптандыру, ресурстарды үнемдейтін технологияларды жұмыс барысына енгізу маңыздылығын атап өтті. Сондай-ақ форумда бизнес, инновация мен үкіметтің серіктесе жұмыс істеу қажеттілігі де айтылды. Болашақта суға, энергияға, тіптен таза ауаға қол жеткізу мұңға айналуы мүмкін. Бұл жай үрей ғана емес. Біріккен ұлттар ұйымы сарапшыларының пікірі. Адамдардың ысырапшылдығы соңында осындай көңіл жұбатпас жағдайға кеп соғады. Алайда көптеген елдердің онымен күресті жүргізе бастауы да қуантарлық. Орнықты даму бағыты бүгінде ондаған мемлекеттердің негізгі мақсатына айналды. Біріккен ұлттар ұйымының арнайы кеңесшісі Серж Мартиннің пікіріне қарағанда, Қазақстан бұл сала бойынша алғашқы сәтті қадамдарды да жасап үлгерді. Және еліміздегі баламалы қуат көзін дамыту жөніндегі ұзақ мерзімді жобалар осының айқын дәлелі. Қазақстанның 2050 жылға қарай барлық тұтынатын энергиясының 50%-ын баламалы қуат көздерінен алуды мақсат етіп қою өте маңызды. Бұны мен елдеріңіздің жасыл экономиканы дамытуда жауапкершілігіңіз мол деп білемін. Сіздерде тіптен ғасыр ортасына дейін даму стратегиясы бар. Мемлекеттің жасыл экономиканы қалай дамытуға болатыны жөніндегі нақты шешімдер бар. Сондықтан Қазақстан жасыл технологияларды дамытуда Азия бойынша үлкен орталыққа айнала алады. Бұл климаттың жаһандық өзгеру барысында өте үлкен маңызды шара деп ойлаймын. Жасыл экономика бағдарламасы осымен тәмам. Хабарымыздың электронды нұсқасын 24.kz сайтынан көре аласыздар және әлеуметтік желілердегі аккаунттарымызды оқи отырыңыздар. Көріскенше.